Алматыда көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Нұртас Оңдасыновтың құрметіне ескерткіш тақта қойылды. Мемориалды тақтайша қаладағы Гоголь көшесі мен Сейфуллин даңғылының қиылысындағы Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық университетінің қабырғасына орнатылды. Нұртас Дәндібайұлы дәл осы жоғары оқу орнын ашуға үлкен күш салған тұлғаның бірі. Еліміздегі сауатсыздықты жою ісімен айналысып, білім ғылымның дамуында ерекше із қалдырған азаматтың айтулы істері ұмытылмайды дейді зиялы қауым. Нұртас Оңдасынов осы кеңес үкіметі өршіп тұрған кезде мынау қазаққа ұлттық кадр дайындау және өзінің мектебін қалыптастырған ғалым. Қазір мінеке бұл жоғарғы оқу орындары үлкен білім мен және ғылымның қарашаңырағына айналып отыр. Өткенін ұмытқан өшкендіктің белгісі дейді. Ертенін есіне салған өскендіктің белгісі дейді. Міне бүгінгі болып жатырған іс-шара осының дәлелі.